Қазақстанның дипломдарымен келер жылдан бастап Еуропа елдеріне жұмысқа орналасуға болады. Біздегі ұлттық біліктілік шеңбері еуропалық деңгеймен сәйкестендірілді. Білім және ғылым министрлігінің мәліметінше 2021 жылдан бастап жоғары оқу орындарының түлектеріне жаңартылған қосымшасы бар диплом беріледі. Онда түлектің елде алған білімі еуропалық біліктілік санатымен сәйкес екені көрсетіледі. Мұндай шешімді Болон үдерісінің хатшылығы қабылдады. Ал ұсынысты әзірлеуге бірнеше министрлік өкілдерінен құрылған ведомствоаралық комиссия қатысқан. Бастама шетелдіктердің Қазақстанда жоғары білім алуға қызығушылығын да арттырады, дейді мамандар. Айта кетейік, Болон хатшылығы жоғары білімнің бәсекеге қабілеттігін арттыру мақсатында 29 елдің білім министрлерінің бастамасымен 1999 жылы құрылған еді. Сол дипломды тану үшін біз оларға ағылшын тілінде бүкіл өткен жаңағыдай еңбек оқу нәтижелерін, өткен пәндерін көрсетіп, және біздің қазақстандық жүйе туралы белгілі бір ақпарат жазылады ол қосымша. Соған қарап, Еуропа университеттері, Еуропадағы компаниялар немесе жұмыс берушілер олар жаңағыдай дипломға сеніммен қарайды.